Hey guys, бүгін сіздермен бірге 5-ші сынып ағылшын тілінің 68-ші және 81-ші беттерін талқылайтын боламыз. Видеоны көрмес бұрын каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Бірінші тақырыбы, бұл бізде verbs learning, бұл тақырыпта сіздер adverbs of frequence, яғни үстеулерді үйренетін боласыздар, жалпы үстеу дегеніміз не? Түсінік бере кетейік. Today is our new theme, adverbs of frequence. They are usually, never, sometimes, and often. Яғни, үстеулер дегеніміз бұл бізде usually, never, sometimes, often осы төрт үстеу берілген. Бұл үстеулер қай уақытта және қалай қолданылатыны ережеде көрсетілген. Мұқият қараңыздар. Енді бұл екі үстеу әдетте етістіктерін алдында қолданылады, ол екеуі usually және often. Мысалы қарасаңыздар, I usually get up at 7 o'clock, яғни get up бұл жерде етістік болып тұр, оның алдында usually істеуі келген. Келесі, sometimes және usually сөйлемнің басында да, немесе соңында да қолданылуы мүмкін. Мысалға қараңыздар, келесі, бұл never етістігі үнемі бізде to be етістігімен бірге қолданылады екен. Енді осы үстеулерге қатысты берілген тапсырмаларды орындаймыз. Мұқият қараңыздар. Төртінші тапсырмада true, false, яғни дұрыс немесе бұрыс тапсырмасын орындау қажет болатын. Жоғарыда тапсырман жауаптары жазылған, мұқият қарап жазып алсаңыздар болады. 5-ші тапсырмада осы үстеулерді қолдану керек болатын. Ал бізде келесі тапсырма, бұл жерде сіздерге сауалнама берілген, яғни тест. Are you a perfect student? Сіз өте керемет оқушысыз ба деген сұрақ берілген, және бұл жерде 8 сұрақ берілген екен. Әр сұраққа жауап беру арқылы сіздер өз жауаптарыңызды ұпай санын қосу арқылы астында берілген кей фразыстан қарай отырып, өздеріңіздің қандай оқушы екендеріңізді тапсаңыздар болады. Бұл өздік жұмысы болғандықтан, бұл жерде мұқият сұрақтарды оқып, өзімізге тиісті етіп жауап беру арқылы өзіміздің қандай оқушы екенімізді білсек болады. Келесі жаңа тақырып Back to School мәтін берілген. Мәтінді мұқият оқыңыздар. Бұл жерден негізгі мектептер дейтін пәндерге қатысты мәтін, кейіпкер бар. Кейіпкерге қатысты тапсырмалар берілген екен. Енді қарасаңыздар, екінші және үшінші тапсырманың жауаптары жазылды. Мұқият қараңыздар. Екінші тапсырмада айтады, read and listen to the text, which subjects are difficult for Paul.
яғни Пол деген кейіпкерге ең қиын пән қандай деп сұрап тұр. Екінші тапсырмада, ал үшінші тапсырмада сіздер мәтінді қайта оқып, дұрыс немесе бұрыс екенін жазу керексіздер. Ал төртінші тапсырмада берілген сұрақтарға жауап жазу қажет болатын, иә? Жоғарыда көрсетілген бейне жазбада екінші және үшінші тапсырманың жауаптары жазылған. Тоқтатып жазып алсаңыздар болады. Келесі жаңа тақырып бұл бізде 71-ші бет, яғни Object Pronouns, Present Simple, Spelling Rules and Revision. Яғни pronouns-тарды үйренеміз. Бүгінгі сабағымызда енді жоғарыдағы берілген ережеге қараңыздар. Жалпы pronouns-тар екіге бөлінеді: Subject and Object. Бүгінгі сабақта сіздерге Object pronouns-тар берілген екен, мұқият қараңыздар. Subject pronouns-ты I болса, object pronouns-ты біз не деп өзгертеді екеміз. Жоғарыдағы ережені дәптерлеріңізге жазып алыңыздар. Дәл осы pronouns-тарға қатысты берілген тапсырмаларды қазір орындайтын боламыз. Мысалы, бірінші тапсырмада көкпен берілген сөздерді кестеге сәйкестендіріп жазу керек. Яғни кестедегі бос орындардағы object pronouns-тарға көкпен берілген сөздерді толықтырып жазамыз. Ал екінші тапсырмада дұрыс pronouns-ты табу қажет. Қарасаңыздар, тапсырманың жауаптарын барынша жазуға тырыстым. Келесі үшінші тапсырмада сөйлемді толықтырасыздар, иә? Мұқият қараңыздар. Келесі төртінші тапсырмада rules ереже берілген, яғни сөздерге, етістіктерге s қай кезде және қандай жағдайда қосылады. Мысалы, play етістігін алсақ, s-ті қоссаңыздар, жағына place болып өзгереді. Егер сөз y әрбіне аяқталатын болса, онда y-ды сіздер i-es-ке ауыстырып, өзгертіп жазасыздар. Мысалы, copy сөзін алсақ, copies болып өзгереткен. Келесі, 5-ші тапсырмада жазылған жазбалыңыздар. Келесі бетте бізде 72-ші беттегі тақырыптар language quiz берілген екен. Quiz тапсырмасын орындаңыздар. Бірінші тапсырмада осы берілген quiz-да көкпен жазылған сөздерді сіздер бірінші тапсырмада екі қатарға бөліп жазасыздар. Яғни қайсы тілдер және қайсы басқа сөздер екен. Енді келесі тапсырма бізде екінші тапсырмада quiz-ді орындаңыздар дейді. Ал келесі үшінші тапсырмада мына берілген суретке қарай отырып, тыңдалымды тыңдап, сөйлемді дұрыс жауабын белгілеу керексіздер. Төртінші тапсырмада сіздерге берілген тыңдалымды қайта тыңдай отырып, бокста берілген сұрақтың жауаптарын сәйкестендіріп жазасыздар. Яғни сұраулы сөйлем берілген, бокста жауаптары берілген екен. Ал 5-ші тапсырмада ask and answer the question дейді, яғни мына сұрақтарға жауап жазу керек болатын. Бейне жазбаға мұқият қарасаңыздар, дәл осы тапсырмалардың жауаптары жазылған болатын. Сәйкесінше осы жерден қарап,
жазсаңыздар болады. Келесі бізде жаңа тақырып берілген, яғни present simple question for me, present simple one дейміз өткен болатынбыз. Жай осы жақтың сұраулы формасы қалай жасалады. We use do and does to make question with a present simple, яғни present simple жағында сұраулы сөйлем жасағанда көмекші етістік бізге қажет, олар do және does. Does етістігін біз жекеше түрінің үшінші жағында қолданамыз. Олар, яғни he, she, it болған кезде does көмекші етістігімен сұраулы сөйлем жасайсыздар. Ал қалған сөздермен do көмекші сұраулы етістігімен сұраулы сөйлем жасайсыздар. Енді мысалдарға қарап жазбасаңыздар болады. Тағы да бір ескерте кететін жайт, осы do және does көмекші етістіктері сұраулы сөздермен де бірге қолданылады екен. Мысалы, олар where, what, when. Мысалы қарайық. Where do Angela and Rita live? What does Angela do? Бұл жерде сұраулы сөздермен бірге көмекші етістіктер қолданылған екен. Ережелер түсінген болса, ал енді осы present simple question формаға қатысты берілген тапсырмаларды орындайық. Бізде 8 тапсырма берілген, кітаптарыңызда ең мұқият қараңыздар, барынша осы тапсырмаларды орындауға тырысамыз. Бірінші тапсырмадан бізде 7-ші тапсырмаға дейін жауаптары жазылды. Сіздер кітаптарыңызды аша отырып, осы жауаптарына қарай отырып, сәйкестендіріп жазып аласыздар. Келесі бізде 74-ші бет, яғни asking question in class. Бұл жерде де белгілі бір кейіпкерлер және мәтін берілген екен. 8 тапсырма берілген, енді қараңыздар. Бірінші тапсырма айтады. Look at the photo, where are Rose and Tom? Дейді. Яғни суретке қараңыздар, Роза мен Том қайда отыр? Олар сынып бөлмесінде. Сұрақтың жауабы. They are in the class. Олар сынып бөлмесінде. Екінші тапсырмада сабақ барысында тыңдайсыздарда берілген бокста берілген үш сөзді мына екі адамның диалогына сәйкестендіріп жазасыздар. Төртінші тапсырмада can етістігімен мүмкіндікті білдіретін can етістігімен толықтырып жазу қажет болатын. Бесінші тапсырмада яғни сіз өзіңіздің жаныңыздағы оқушымен бірге жұмыс жасайсыз. Can етістігімен бірге осы сұраулы сөйлемді толықтырып жазу қажет болады. Бесінші тапсырмада сұрақтарға жауап жазу қажет. Яғни оны өздеріңізге тиесілі жауаптарымен жазасыздар. Келесі 75-ші бетте бізде report тақырыбы берілген. Яғни қараңыздар, бұл жерде бірінші тапсырма айтады. Look at the questionnaire and read the report. What are Mehmet's answer to question 1 to 10 in the questionnaire? Яғни
Language about Mehmet Sadik деген мәтін берілген. Мәтінді оқисыздар бірінші, одан кейін барып, берілген сұрақтарға 10 сұраққа жауап жазасыздар. Келесі тапсырмада дәл солай, үшінші тапсырмада берілген. Тапсырманың берілгеніне қарай, берілген сөздерді толықтырып жазу керек ережеге. Мұқият қарап жазбасаңыздар болады. Келесі 76-шы бетте бізде creative work, яғни бұл беттестер қазақ халқының танықты атақты адамдарына қатысты мәтін берілген. Бірінші мәтінді оқып алыңыздар, бұл кейіпкерлер кімдер екен. Және де осы мәтін негізінде берілген тапсырмаларды орындаймыз. Мысалы, бірінші тапсырма, look at the photos, who are these people, yeah? What do you know about them? Суретке қараңыздар, мына адамдар кімдер, және оларға қатысты не білесіздер, дейді. Сұраққа жауап жазу үшін сіздер бірінші берілген мәтінді оқып алыңыздар. Екінші мәтінде белгілі бір орындарға осы кейіпкерлердің есімін толықтырасыздар. Ал үшінші тапсырмада мына берілген бокстағы етістіктердің past simple, яғни өткен жақтағы формасын жазасыздар. Және берілген тапсырмадағы дұрыс сөзді белгілеу қажет болатын. Төртінші тапсырмада берілген жақшадағы етістіктердің өткен жақтағы формасымен сөйлемді толықтырып жазасыздар. Тапсырмаларды мұқият қарай отырып, берілген жауаптарын тоқтата отырып, сіздер жазып алсаңыздар болады. Яғни бұл жерде көбіне өткен шақтағы етістіктің тұлғасымен танысасыздар. Міндетті түрде жаттап алуға тырысыңыздар. Келесі бізде 77-ші беттегі тапсырмалар, яғни бірінші тапсырма сіздерге айтады. Message, яғни мына хабарламаларды берілген бокстағы сөздермен толықтырып жазыңыздар. Келесі бұл жерде тыңдалым тапсырмасы сабақ барысында міндетті түрде тыңдалымды тыңдай отырып, берілген тапсырманы орындайсыздар. Тапсырмалар қиын емес, өте оңай. Бейне жазбаны мұқият қарап, жауаптарын, кітаптарын қарай отырып, сәйкестендіріп жазып алсаңыздар болады. Келесі бізде 78-ші беттегі тапсырмалар, яғни бұл жерде countries, people and jobs, мемлекеттер, адамдар және жұмыстар деген тақырып берілген екен. Берілген мәтінді оқимыз, бұл белгілі бір жерге арналған мәтін, яғни қай жерді айтып тұрған табасыздар. Келесі бірінші тапсырмада, мына карта қараңыздар да осы сұрақтарға жауап жазыңыздар дейді. Және екінші тапсырма, мәтінді қайтадан оқып,
постер жасаңыздар деп сізге жеке өздік тапсырма берілген екен. Бұны сабақ барысында міндетті түрде орындаңыздар. Бұл өте қызықты тапсырма. Келесі бізде 79-шы бетте тапсырмалар берілген. Бірінші тапсырма қараңыздар. Match the words with instruments 1-8. Яғни бокста берілген сөздерді сіздер мына берілген суреттердегі музыкалық аспаптарға сәйкестендіріңіздер дейді. Келесі тапсырмада сіздерге берілген, яғни сабақ барысында тыңдалымды тыңдай отырып, 3-4 тапсырмаларды орындайтын боласыздар. Келесі бізде бөлімді қорытындылау тапсырмалары берілген екен. Бұл жерде тапсырмаларды барынша осы кітап бетіне орындауға тырыстым. Бейне жазбаны тоқтата отырып, мұқият қарап, сәйкесінше жазсаңыздар болады. Бұл жерде 4-ші және 5-ші тапсырманы жазбаша жазылған. Мұқият қарап, шатаспай жазып алыңыздар. Келесі бізде 81-ші беттегі jokes, әзілдер тақырып берілген, суреттер және мәтін берілген екен. Енді қараңыздар. Бірінші тапсырма айтады: look at picture A to C and write A, B, C or S for the words 1-9. Яғни мына берілген үш мәтінге сіздер мына сөздерді сәйкестендіріп жазыңыздар дейді. Келесі екінші тапсырмада осы берілген сөздерді сіздер тыңдай отырып, дұрыс бұрыстығын тексеріңіздер деп жатыр. Тапсырмалар түсінікті болған болса, мұқият бейне жазбаны тоқтата отырып жазып алсаңыздар болады.